И бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен мен, мистер Раха арнасы. Бүгінгі видеода біз Free Fire Battlegrounds қайтадан екінші бөлімін, багты жалғастыратын боламыз. Иә, достар, өз үшін сіздерге бір Clock Tower деген жер керек. Тек тез багқа көшіп кетейік, сол көп сөйлемей. Сол, достар, сізге, бізге анау Clock Tower жері керек. Міне, Clock Tower деген часовая башня. Әнешке бір адам түсіп жатыр. Ну ладно, жарайды, сындырып тастаймыз опай. Давай, енді осы Clock Tower'дың ана бір үйі керек, достар, қап-қара крышасы тұр ғой. Сол керек, достар, иә. Соған түсеміз, бүйтіп айналып келейік. Мынау бір адам анау үйге түсіп жатыр. Жарайды. Сындырып тастаймыз оп. Так, кеттік, достар, енді. Давай, значит, енді бізге сосын екі оружие керек, ол маңызды, достар, екі оружие хотя бы ше. Любой оружие бола береді, достар. Екі автомат, короче айтқанда. Сол, достар, иә. Так, о, міне жатыр, СКС жатыр. О, нормальный автомат. Достар, енді мынау үйдің ішіне кіреміз. Мына жақта кар жатыр, шлем жатыр, шлем киіп алайық, достар. Сосын мынау үйдің ішіне кіреміз да, мына алсақ. Сол екінші этажына көтерілеміз, достар. Иә, екінші этажындағы мына ішке кіреміз, мына бөлмеге. Сосын бізге мынау М60-тың орнына алсақ М5. Сол, сосын, достар, бізге мынау печка керек, мына заттармен ала алсақ, достар, керек. Мынау бізге пеш керек, достар, мынау тұрған, мынау, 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 мынау тұрған, мынау ше, мынау. Сол пеш керек, достар. Көріп тұрғандарыңыздай, иә, мен кадр жақындаттым. Сосын бізге олай жақындаймыз да, отырамыз да, резко оружиемізді былай істей береміз, алмастыра береміз, алмастыра береміз, алмастыра береміз. Осылай, достар, жалғастыра береміз, күте тұрамыз шамалы. Бұл баг шамалыдан қосылады, іске асады. Сол, достар, міне, короче, міне, өйстіп отыра береміз, сөйтіп отыра береміз да, өйстіп, өйстіп. Міне, достар, көріп тұрғандарыңыздай, бізде баг жасалды, іске асты, достар. Бүйтіп көре аласыздар, текстураның ішіне кіресіздер. Осы баг өте жесткий баг. Ұнаса, достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Иә, игрына рейтингте керек болады, достар, иә. Бұл жақта бірақ тұрып, отырып істей аласыздар, сосын обычно шығып кете аласыздар кәдімгідей. Бізге өзімізге көрінбей тұрған мына істеп тастаймыз. Бізге өзімізге көрініп тұрғанмен, бірақ врагтарға бүйтіп отқанымыз көрінбейді, иә, достар. Обычно былай шығып кетеміз, қалай кірдік, солай шығып кетеміз. И сосын, достар, иә, достар, видеоны лайк басыңыздар, ана жазылыңыздар, достар, иә.